Etmen bugün elimizde en uzun köpür açıldı. Şığыс Қазақстан облысындағы Бұқтырма су қоймасының екі жағасын жалғайтын нысанды жергілікті жұрт 60 жылдан астам күтті. Сондықтан күршіміз Айсан Марқакөл секілді аудан тұрғындарының қуаныштарында шек жоқ. Өйткені осы уақытқа дейін паромен жүріп әбден азапқа түскен. 2019 жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев көпір салуға тапсырма берді. Бүгін көптен күткен нысанды үкімет басшысы Олжас Бектенов ашып берді. Hazır biz Бұқтырма су қоймасындамыз. Мына жақта Зайсан, Марқакөл, Күршім аудандары бар. Ал мына жақта облыс орталығы Өскемен. Жұрт ары-бері айналма жолдармен қатынама үшін 60 жылдан бері судан міне осындай паромдармен өтіп келеді. Бірақ бәрінің аңсағаны көпір еді. Аңсайтын жөні бар. Паромнан дүйім жұрттың ығыры шыққалы қашан. Өйткені ары-бері өткісі келетін адам көп. Паромға не бәрі 30-33 машина сияды. Қалғаны сағаттап күтеді. Оның үстіне ақылы қайықтар таңғы 6-дан кешкі 9-ға дейін ғана жүретін. Соған үлгеріп, сыйып кету үшін жылдамдықты асырып, апаттан опат болғандары қаншама. Үлгермей жағада түнегендер де көп. Жастарымыз үйленіп Талдықорғаннан, Алматыдан қыз алып, машинамен әкелісқан кезде паромға сыймай қап, қызсыз, күйеусіз той өткізген кездеріміз болды. Сүйекті әкеледі. Кісінің сүйегін әкеле жатқан кезде паромға сыймай қалған кездер болды. Ар жақта түнеген кездер болды. Сондықтан бұл біздің Күршім ауданының тұрғындары үшін керемет қуаныш. Біз ғана емес, Зайсан да қуанып жатыр, Марқакөл де қуанып жатыр. Ал ескі паромдар бұзылып немесе желдігіні тоқтаса, жұрт айналма жолдар арқылы 200-400 шақырым артық жүруге мәжбүр еді. Қысты күні тіпті қиын. Аяз түскенше паромдар осылай жүреді, ал су қатқан соң көліктер мұздың үстімен жүре беретін. Бірақ су қоймасының астында қазір қаншама машина жатыр. Әсіресе мына көктемде мұздың кішкене күн жылынып, мұздың немесе кете бастағанда, содан кейін күз уақытында мұз қата бастағанда, сол уақытта жеңіл машиналар мұздан өтеміз деп жүріп кетеді де, сол қайғылы қабай немелер жағдайлар көп болды ғой. Енді 60 жылға созылған азап артта қалды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жергілікті жұрттың өтінішіне құлақ асып, 2019 жылы көпір салуға тапсырма берген еді. 2021-де құрылыс басталды, сөйтіп көптен күткен нысанды бүгін премьер-министр Олжас Бектенов ашып берді. Құтты болсын. Ең қуаныштысы ол өзіміздің қазақстандық компания. Ешқайдан сырттан келген жоқ. Ол да жақсы көрсеткіш. Қазақстанда осындай қабілеттіктері бар компаниялар пайда болды. Ол да жақсы. Сондықтан осы саясатты ары қарай жалғастырамыз. Еліміздегі ең ұзын екі жолақты көпірдің ұзындығы 1316 метр. Тәулігіне 80 мың көлік өткізе алады. Облыс орталығы мен 6 ауданды жалғайтын көпір қолданысқа берілген соң тауар бағасы да арзандауы мүмкін. Паром арқылы келетін тавардың барлық, мысалы жанармайлардың, басқа да ауыл шаруашылық нелердің барлықтарына кішкене үстем ақы төлене түсіне қымбатшылық тауып отырған. Енді көпірден өтетін болса бізде қаладағы бағадардың аптой бағадарымен бірдей болады деп ойлаймыз. Халыққа жеңілдік болады. Ал шығарылғанына 60 жылдан асқан паромдардың ендігі тағдыры әзірге белгісіз. Белгілісі олар енді бұл жерде жүрмейді. Сондықтан осы Бұқтырма су қоймасындағы Васильев өткеліне жіберілуі мүмкін. Жаңа көпірден алғашқылардың бірі болып жүріп келеміз. Өте керемет сезім. Бұған дейін жұрт паромда кемі 1 сағат жоғалтатын. Ал мен көлікпен небәрі 1 минутта жүріп өттім. Досжан Маратұлы, Олжас Берікбаев, Бауыржан Бүрлібаев, Ұлттық арна.